туа біткен дәнекер тін дисплазиясына шалдыққан жанның бірі Мария Тапеева. 23 жасар қыз туғаннан осы аурумен күресіп келетінін айтады. Қазір оның дертіне дауа тек осы шетелдік препарат қана. Десе де жыл басында алынған үш қорап дәрісі бүгінде таусылудың шағалында тұр. Дәл қазіргі уақытта менің өмірім үшін аса маңызды препарат таусылып қалды. Ол австриялық Никомед компаниясының преднизолон Никомед препараты. Бұл тұрғыда жергілікті медицина мамандары да дәрменсіздік танытып отыр. Олар бар жайтты бақылауға алып, шетелдік компаниялармен ашық байланыс орнатқан. Бүгінгі таңда біз денсаулық сақтау министрлігіне осы мәселемен жүгіндік. Сондай-ақ шетелдегі әріптестерімізден де көмек сұраудамыз. Мәселен, Ресей Федерациясына, Омбы қаласына өтінім бердік. Келіп жатса, бірден үлестіреміз. Сондай-ақ аймақта ел егемендігінің 30 жылдығына орай жаңа тарихи жоба жүзеге аспақ. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің ұстаздары қолға бұл жоба өңірдің өткені мен бүгінінен сыр шертпек. Президентіміз айтып кетті, тарихымыз қайта жазайық деп енді. Соған байланысты тарих институты қазір Қазақстан тарихын, отан тарихын қайта жазу үстінде. Ал мемлекеттік тарих жазылу үшін емеші өңірлердің тарихы жазылу керек қой. Емек бұрамай, соған байланысты біз осындай бір зерттеу, осындай бір жобаны, проектіні қолға алайық дегенбіз. Жалпы жобағына 15 миллион теңге болмақ. Ұстаздардың ұсыныс пікірін тыңдаған облыс әкімі қолдайтындығын жеткізді. Өте жақсы. Жағдай сұрақ керек. Сол ақшаны қалай заңды отқызу, сол жағын ойластырыңыз. Шешім тапсаңыз, береміз ақшаны. Сондай-ақ әкім қабылдауында целиноградтық қос тұрғын онлайн түрде қосылып өз сауалдарына жауап алды. Осылайша қабылдауда көтерілген барлық сұрақтарды облыс әкімі өзіне жазып алып алдағы уақытта қарастыратындығын жеткізді. Сондай-ақ әр мәселеге қатысты құзырлы орган өкілдеріне тапсырма берді. Абзал Азаматұлы, Бауыржан Смағұлов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.